алматыда қорғаныз министрі ардагерлермен кездесті аталмыш шараға ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі мен ұлттық ұланның ардагерлер өкілдері қатысты кездесу барысында министр қарулы күштер әскери қызметшілері мен азаматтық персоналдық ақшалай үлесін төлеудегі өзгерістерді жайлы айтты сонымен қатар келесі жылдан бастап әскери атағы бойынша әскери қызметшілердің жалақыларын 30%-ға арттыру жоспарланғанын алға тартты сондай ақ шараға қатысушылар әскери зейнеткерлерді әлеуметтік қорғауды жетілдіру мәселелері бойынша ұсыныстарын білдірді то что могут ветераны опыт большой ардагерлердің тәжірибесі мол қазақстанның тәуелсіздігі тұтастығы және президент қасым жомарт кемелұлы тоқаевтың алға қойған міндеттері толығымен орындалу үшін қорғаныс министрлігі қорғаныс министрлігінің басшылығымен бірлесе жұмыс жасаймыз